Сәлем, Балдәурен! Сәлем! Дәл қазір Бурабайға жолға шығайын деп жатырық. Қазір бәріміз Астананың қақ ортасында таңертең ертемен тұрып, Бурабай Балдәурен лагеріне бара жатырық. Мереке бүгін бір ғажайып, ізгі ниетпен құшақ жайып, бақыт тілейді бар халайық. Е, көңіліміз жайнай берсін, қуанышқа бөленіп. Міне, құрметті достар, Бурабайға да келіп жеттік. Ауа райы өте керемет, табиғат. Василий. Аяу, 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 Жайдарман, балдау, балдау, Балдәурен. Міне, бірден селфилар кетіп жатыр. Сурет, табиғаттың аясында сурет. Музыка таң атқанша, кел, биле, біздерге жолып, бәріміз қайталап толық толық. Құрама командасы келді. Бізде Балдәуренде бәрі жақсы, бәрі ұнайды, өте көңілді лагерь. Балдәурен керемет, ауа райы да Бізге ұнап жатыр. Жыл сайын келіп. Тек аз күн, 15 күн аз сияқты сол. Тез кетеді. 15 күн 15 секундта өте шығады. Көз ашып жұмғанша дейін. Менің түріме қарасаңыздар, менен де әдемі табиғат бар. Мына жерде айналаны қарап шықсаңыздар, бұл көл, таулар, Балдәурен лагері, және де менің қасымда осы жерде Өркен деген жігіт отыр. Балдәурен енді жалпы бұл Арқаның бір сұлу кербез жерінде орналасқан ерекше бір орталық, республикалық оқу сауықтыру орталығы. Бұл жерде жылына 16 ауысым қабылдайды. Әр ауысымның өзіндік тақырыптары бар. Сіздер келіп отырған қазіргі ауысымның тақырыбы Балдәурендік юниор лига 2015 КВН командаларына жиналды. Жайдарман командалар жиналып отыр, осы жерде тұрып дайындалып отыр. Біздің кезде ондай болған жоқ. Енді табиғат өте керемет, бұл жерде даже артық айтудың да керегі жоқ. Енді әртүрлі жайдарманшылар бар, әсіресе оқу жасында. Балдәурен деген лагердің бар екенін білмейтіндер де бар, соларға не айтқыңыз келеді? Балдәуренді, былай дейтінше айтқанда, барлықтарыңызға ең бір демаламын, өзімді, өз өзімді тәрбиелеймін, немесе өзімді жоғары жерлерде болашақта жақсы маман иесі боламын десеңіздер, немесе демалысыңызды әдемі өткіземін десеңіз, Балдәурен республикалық сауықтыруына келіңіз. Ол Арқаның кербез сұлу жері, Көкшетау қаласының маңында орналасқан. Астанадан алыс емес. Қанша кел, биле, біздерге жолып, бәріміз қайталап толық толық. Телеарнадан оны бақылап отырып, ойынға барып қарап, әлеуметтік желіде оның дамуына сіз үлес қосасыз. Ол өзіңіздің еркіңізде, өзіңіздің жаңағы пайымдауыңызда. Сондықтан да ол тек жайдарманға ғана қатысты емес, жалпы өмірде ең бастысы білім, тәрбие, ең бірінші тәрбие ата-анадан. Мектеп ол қосалқы нәрсе. Мына жайдарман да толық түрде тәрбиелей алмайды, бірақ барынша сол бағытта келеді. Әр класс арасында мектепте жарыс өтті. Сол жарыстан кейін біздің ағайымыз әр класстан іріктеу жасады да. Сөйтіп барып мектептен команда. Сіздер осы жақта команда тек қана бір мектепке келдіңіздер ма? Иә. Әлде облыстың құрамасы? Алматы қаласына. Мен бе? Мен арнайы жобада 2007-де 2008-де. А жалпы команда есебінде соңғы рет ойнағаным 1996 жылы ойнағаным. Сені күтіп тұрмын жолыңда. Алло, Талғат! Қайдасың әле? Қайдасың е, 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 жуып кетті ғой, е! Тез келіңдер, е! Дайынбыз, қазір ойнаймыз. Алло, Талғат! Біздің ойын басталайын деп жатыр. Концерттік бағдарлама. Қазір бұл амфитеатрда гала концерт болады. Гала концерт дегенде гала Ақош Жомарт ойнайтын концерт. Мен звукта отырамын. Концерт басталды, Бурабайдағы концерт. Жалғыздық күнге жеңіле бердім. Жаныңда баяу тарады уақыт. Үңілген сайын барамын батып. Топтанып көздеріңе, топтанып көздеріңе. Алып кет мені, алып шық енді. Тастама мені, жетеді енді жалғыздықта. Алып кет мені, алып шық. Дәл қазір гримерканың сахнаның алдына келдік. Не болып жатқанын көрейік. Керемет өлең болып жатыр. Французша Заз әнші, Заз деген әншінің французша Джewix деген әні. Жайлады. Болмайды негізі. Болмайды. Біз деген жайғаның сонау анау алыстан кетіп бәріміз күшті биік тұрып кәдімгі балдар қарсы аламыз, иә? Кеттік па? Біз қайта шығамыз ал. Арал Жайдарман тобындағы Толағай керемет ән айтып жатыр. Сахнаның сыртынан бақылап тұрмыз. Өте әсем. Ал біз қатты уайымдап тұрмыз, ананы плюс екенін біліп қалмасын деп. Жайдарман көрермендері, бүгін өте тамаша концерт болды Балдәурен республикалық оқу сауықтыру орталығында. Осылай кереметтей бізде Есен Елеукен ағайымыз келіп өзінің командасымен өнерін осы біздің сахнаға паш етті. Барлықтарыңызды Балдәуренде күтеміз. Жайдарман керемет. Жайдарман тобы бүгінгі концертті тамаша садақ өте қызықты болды. Сіздерді осы Балдәуренге шақырамыз. Осындай қызықты балалармен өнерлеріңізді көрсете беріңіздер. Өнерлерін көргізсін, биіктей беріңдер, жоғарыда көрініңдер. Концерт керемет. Біз осы жастар педагогикалық тобын Жайдарман ойындарына шақырғымыз келеді. Жайдарман сайыстарын көтеруге бірден бір себепкер болатын топ сияқты. Мына Алмас мырзамен екеуміз Аядым мен ана вожатыйларды 2 сағат билеген солар болды бәрінен көп. Жайдарман керемет болды, молодцы ребята. Балдәурен оқу сауықтыру орталығында бізде жастар педагогикалық тобының концерті болды. Қонақтарға арнайы ұйымдастырылған бұл концертке жаңа келіп жатқан қонақтарымыз керемет өнер көрсетті. Өнерпаздарымыз балалардың арман аралына айналған Балдәуренге барлық балаларды шақырамыз. Келіңіздер, өз өнерлеріңізді көрсетіңіздер. Біз сіздерді осында күтеміз, жастар педагогикалық тобы. Біз сұлумыз, балдаймыз, Балдәуренді таңдаймыз. Жастар! Жайдарман! Айнала толған жақындарым. Балдәурен концерті керемет болды, аяқталды. Күшті көңіл күйде қайтып бара жатырмыз. Yeah, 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 yeah.